Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар қауымы? Торғай өңірінен шыққан ақын Сырбай Мәуленов ағамыз «Қызғанбаңдар, ақындар, мақтауға оны қақым бар, мен туған жер кішкене, Торғай деген аты бар» деп жырлағандай, Торғай өлкесі кішкене болғанымен қойнауы тарихқа толы, атақты ақын жазушыларды, батырларды түлеткен қасиетті мекен. Туған өлкемізден шыққан ақын жазушыларымыздың шығармашылығын зерттеп, зерделеп, келер ұрпаққа жеткізу басты мақсатымыз. Осы мақсатта облыстық нөмір 2 әмбебап ғылыми кітапханасы әдістеме библиография бөлімі Торғай өлкесінен шыққан жазушы, драматург, ақын, сыншы, журналист Сәбит Досановтың 80 жылдық мерейтойына орай «Заманның заңғар зергері» атты библиографиялық көрсеткішті оқырман назарына ұсынды. Көрсеткіштің бірінші беті құрастырушыдан басталады. Құралдың мақсаты мен қай саланың оқырмандарына арналғандығы және құралдағы құжаттарға сипаттама берілген. Материалды орналастыру тәртібі түсіндіріліп, құрал ішіндегі жазбалардың орналасуы туралы хабарланған. Библиографиялық көрсеткіш 3 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі «Талмас талант» деп аталады. Бұл бөлімде жазушы Сәбит Досановтың өмірбаяны мен шығармашылығы жайындағы ақпарат жинақталған. Көрсеткіштің екінші бөлімінде Сәбит Досановтың шығармалары, мерзімді басылымдардағы жарияланымдары, ол туралы әдебиеттер, сондай-ақ әңгімелері мен сұхбаттарының әдебиеттер тізімі берілген. Әдебиеттер тізімі әліпбилік ретпен орналастырылған. Көрсеткіштің үшінші бөлімінде көркем сөз бен көсем сөздің шебері атанған Сәбит Досановтың 80 жылдық мерейтойымен құттықтау, қаламыңыз қолдан түспесін, Қазақ үні газеті ұжымының құттықтауы берілген. Сәбит Досанов замандастары көзімен, танымал тұлғалардың ол туралы лебіздері, сонымен қатар Сәбит Досановқа арналған Серік Тұрғынбеков, Сырбай Мәуленов, Ғафу Қайырбеков сынды өлке ақындарының арнау өлеңдері кіргізілген. Жазушы өмірінен сыр шертер фотосуреттері қойылған. Мерзімді басылымдарда жарияланған Сәбит Досанов туралы мақалалар берілген. Көрсеткішті дайындау барысында облыстық нөмірі 2 әмбебап ғылыми кітапханасының қоры, интернет ресурстан алынған материалдар пайдаланылды. Басылым соңында көмекші құрал ретінде басылымның атаулары, есімдердің алфавиттік көрсеткіштері берілген. Библиографиялық көрсеткіш кітапхана қызметкерлеріне, студенттерге, ғалым зерттеушілерге, жазушы еңбектерімен тереңірек танысқысы келетін барша әдебиет сүйер қауымға арналған. Құрметті оқырмандар қауымы, әдістеме библиография бөлімі ұсынған «Заманның заңғар зергері» атты библиографиялық көрсеткішті қажеттеріңізге пайдаланып, таныс бола жүріңіздер. Назарларыңызға рахмет.